Баршаға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін мен сіздермен қытырлақ көрінік рецептімен бөлісетін боламын. Маған керекті заттар: сосиска 2 пачка, 100 грамм тұқым, 1 штук сүт, 50 грамм разрыхитель, 1 чайный ложка тұз, шекер, өсімдік майы керек болады. Барлығын ыдысқа салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін сосискамызды шпажкалерге қадап дайындаймыз. Дайын сұйықтығымызға оны батырып, сыртынан кептірілген нанымызды себеміз. Қызып тұрған майға қызартып пісіріп аламыз. Қытырлап әдемі шығады. Балалар таласып жеп қояды. Сіздер жасап көріңіз.